Бүгін Қазақстанның шетелдегі елшіліктері мемлекеттік туларын төмен түсірді. Олардың қатарында Лондондағы Қазақстан хаус да бар. Қазір бізбен тікелей байланысқа Біріккен Корольдіктегі тілшіміз Марина Бекенова шыққалы тұр. Марина, қайырлы кеш, сөз тізгіні өзіңізде. Марина. Сәлеметсіз бе, әріптес. Анкестердің қолынан қаза тапқан қарапайым қазақстандықтар мен құқық қорғау қызметкерлері отбасыларының қайғысына Ұлыбритания жұртшылығы да ортақтасуда. Олар лаңкестікке қарсы жасалып жатқан іс-қимылдар туралы бұқаралық ақпарат құралдары арқылы хабардар және терроризмнің кез келген түрін қатаң айыптайтындықтарын айтады. Еліміз үшін Біріккен Корольдікте уақытша тұрып жатқан отандастарымыздың да көңілі алаң. Барлығы бейбітшілікке қауіп төндіретін күштерге тойтарыс беріліп, Қазақстанда тыныш өмір тез арада орнайды деген сенімде. Мен қазір қазақстандық Ұлыбританиядағы елшілігінің алдында тұрмын. Мұнда да жалпы ұлттық аза тұту күнінде мемлекеттік ту төмен түсірілді. Лондон елордадан 6 сағат артта, қазір бізде таңғы уақыт. Тұрғындар ғимарат жанына енді келіп жатыр. Біріккен Корольдіктегі эпидемиологиялық ахуалға орай елшілік электрондық пошта бойынша онлайн көңіл айту кітабын ашты. Рахмет, Марина, біз жалғастырамыз.